Kıyafet başladı. Bir saatten Сәлеметсіздер ме, білім алушылар, әріптестер. Бүгін бізде ерекше күн. Бүгін бізде химия пәнінен ашық сабақ. Ашық сабақ дәстүрлі түрде емес, қашықтан өтіп отыр Zoom қосымшасында. Сабағымызды бастайық. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты минералды тыңайтқыштар мен Да, минералды тыңайтқыштардағы азот, фосфор және калийдің өсімдіктер мен жануарлар маңызы мен азот тыңайтқышының өнеркәсіпте алынуын меңгеру. Енді сабақтың міндеттерін тоқталмай ақ қояйын, ары қарай. Так, бүгінгі сабақ жоспарымыз, балалар, тыңайтқыштар туралы түсінікті, тыңайтқыштардың пайдасы мен зиянын, Қазақстанда тыңайтқыштарды өндірісі туралы білетін боламыз. Енді сабағымызды бастамас бұрын, балалар, кешегі өткен тақырыбымыз бойынша үй жұмысын сұраймын. Бірінші тапсырма сөйлемдер толықтыр, яғни дескриптор аммиак синтезі реакциясын біледі, аммиактың шығымын көбейту арқылы реакциялық қоспадан жылу бөлінетінін біледі. Енді қазір басқа платформада біз үй жұмысын тексеремін, соған мұқият назар аударыңдар. Кәне, балалар, қазіргі қосылған тапсырма бойынша сөйлемдер толықтырамыз. Сөйлемдер қосылады. Неге? Бірінші сөйлем, балалар, аммиак синтезі басталысымен реакциялық қоспадағы газ мөлшері және оның кемейді. Яғни, мен жерде екі сөз алынып тұр, иә? Толықпай, толықтырмай тұр біз сөйлеміз. Қандай сөздер жетіспей тұр жерде? Кім айтады? Мен. Айта ғой. Атыңды айта ғой бірінші. Серік. Серік. Кемеді. А? Кемеді. Кемейді, иә? Жақсы, апарып көрейік оны. Келесі, және оның деген сөзде қандай не тұрады? Және оның кемейді. Айта ғой. Мен тілеген құсын. Кім айтады? Аттарын айтыңдар, сосын барып айтамыз жауабын. А? Маржан деген қысым маржан. Жақсы. Және оның қысымы кемейді. Так. Жақсы. Келесі сөйлем бізде, балалар. Егер сыртқы қысым артса, жүйе қысымды, мына жерде сөз қалып тұр, арқылы бұл өзгеріске қарсы тұруға тырысады. Қандай сөз қалып тұр, балалар, мына жерде? Кім айта алады? Атымызды айтып барып айтамыз. Қандай сөз қалып тұр? Мен Әмірбек Әлмира. Иә, айта ғой. А? Кеміту. Кеміту жоқ. Кеміту уже бүтінде қойылды. Басқа сөз. Шаманы үстінде. А? Апай ол жерде. Айта ғой. Экзотерия миялық. Экзотерия миялық, иә? Жақсы, қойып көрейік. Келесі. Аммиактың синтез реакциясы. Мына жерде сөз қалып тұр, реакция. Қандай реакция бұл, балалар? Қоспадан жылу бөлінуі керек. Тағы да дұрыс емес. Қысымы? Жақсы, қойып көрейін. Енді қазір кім қанша дұрыс айтқанын осы жерден көреміз. Енді соңғы сөйлем қалып тұр. Аммиактың шығымын көбейту үшін реакциялық қандай сөз қалып тұр, балалар? Қоспадан жылу бөліну керек. Көрейік, иә? Енді осы жерде қазір балалар өздерің көрдіңдер, кім қай сөзді айтқанын, иә? Қазір кімдікі дұрыс көреміз. Яғни бірақ кемейді деген сөзге дұрыс болды, балалар. Так, келесі сұрақ екінші бізде, балалар, тест сұрағын жауап береміз. Бұл жерде тест сұрағы оңай сұрақтардан берілген, сондықтан мұқият сұраққа мұқият болыңдар. Бастаймыз. Азотың таңбасы қандай, балалар? Кім жауап береді? Атымыз айтып бар, жауап береміз, балалар. Тұрман үстінде. Айта ғой. Н. Н дейсіне. Жақсы, дұрыс. Келесі сұрақ, балалар, біздің. Азоттың реттік нөмірі неше? Жеті.
Кім жауап берді? Мен тілеген барады. Маржан, жақсы, жетімді көрейік. Дұрыс, молодцы. Келесі сұрақ бізде азоттың физикалық қасиеті қандай балалар? Біз өттік өткен тақырыпты. Кезек-кезек жауабымыз, жауап береміз. Аты жөнді айтамыз. Мен Амирбек Валерия. Кім? Тілеген қызым Маржан, сәттісіз, ессіз. Ауадан сәл жеңіл, суда жақсы ериді. Жақсы, көрейік. Жоқ, дұрыс емес. Сіз жауап дұрыс екен. Так, келесі. Так, аммиакты өнеркәсіпте синтездеуге мінжеде бір сөз қалып тұр. Азотты алады. Қандай сөз қалып тұр мінжеде балар? Мен Амирбек Олмеров. Айта ғой. Атмосфералық ауадан. Атмосфералық ауадан. Жақсы. Өте дұрыс. Келесі. Сұттек пен азоттан аммиакты алу химиялық реакциясы қайтымды реакция. Яғни жауабы қандай? Кім айтады? Температураны жоғарлатып, қысымды төмендету. Яғни ол жауабын айтып тұрсың, иә? Көрек. Өте жақсы, дұрыс. Аха, жақсы балалар. Бұл сендер тесттен жақсы өтіп жатсыңдар. Келесі соңғы сұрағымыз балалар. Қоспаны айдап арқылы азот қышқылы етінісі мен қанша түрлі көкөрт қышқылын суда. Мен айтқан апай. Айталанды. Да. Қышқылының қандай концентрациясына? 96-98. Кім жауап береді? А? Сіндет айта ғой. 96-98%. Жақсы, өте жақсы. Енді ары қарай балалар, біз үй жұмысын нақтылап сұрап алдық. Енді келесі бізде так, жұмбақ жасырайын, не кішкене балалар сіздерге. Өсімдікке нәр беріп, қуат болған, өнім артып, егістің қырман толған. Бұл қандай зат, қандай өсімдіктің беретұғын химиктер жасап қолдан. Балалар, жұмбақтың шешуін не деп ойлайсыңдар? Кім айтады жұмбақтың шешуін? Кім айтады? Білім алушылар, жұмбақтың шешімі қандай не деп ойлайсыңдар? Азот, азоттың айтқышы. Азоттың айтқышы. Иә, өте жақсы, балалар. Бүгінгі сабағымыз біздің азоттың айтқыштарын өнеркәсіпте алуы. Енді бұны бастамас бұрын, балалар, қазір видеоға назар аударайық. Топырақ жыл сайын өнім бергенімен уақыт өте жайлап құнарсыздана бастайды. Яғни құрамындағы өсімдіктердің өсуіне қажет элементтерді жоғалтады. Бұл тапшылықтың орны тыңайтқыштар деп аталатын заттардың көмегімен толтырылады. Табиғи компоненттерден тұратын табиғи тыңайтқыштар. Олардың қатарына көн, компост және ағаш күлі жатады. Олар топырақты барлық қажетті компоненттермен қамтамасыз етеді. Бірақ олардың сандық құрамы тұрақты емес. Қазіргі ауыл шаруашылығында көп мөлшерде жасанды тыңайтқыштар қолданылады. Олардың құрамында қандай элементтердің болуына байланысты оларды азотты, фосфорлы және калийлі тыңайтқыштар деп бөлуге болады. Жақсы балалар, біз шамалы түсінік алдық, иә, бүгінгі жаңа тақырып бойынша. Енді осы азотты тыңайтқыштардың өнеркәсіпте алынуы туралы өзімнің түсірген видео түсіндірмемді көрсетсем, мұқият назар аударамыз балалар. Қазір осы айтылған жаңа тақырыптар бойынша бекітілмеген сұрақтар болады. Біз не үшін минералды тыңайтқыштарды қолданамыз? Және не үшін топыраққа себеміз? Тарихқа үңілетін болсақ, баяғы заманда минералды тыңайтқыштарды қолданбайтынбыз. Яғни өсімдіктер өздері өседі, сол өсімдіктен жануарлар жеп, жеген жерлерде
өздерінің тезіктерін тастап кетеді. Яғни бұл жерде табиғат цикл жүреді. Бұл цикл нәтижесінде топырақ өзіне қажетті элементтерін алып отырады. Қазіргі жағдайда біз өсімдіктерді егеміз, сол өсімдіктердің барлығын орып алып кетеміз. Жеу үшін, яғни орып алып кеткенде біз ол өсімдіктерді құнарын, яғни керекті элементтерін бәрін жинап аламыз. Жинап алғаннан кейін топыраққа қажетті макроэлементтер түспейді. Сондықтан біз қайтадан ол жерге өсімдік егу үшін жасанды жолмен минералды тыңайтқыштарды қосуымыз керек. Енді минералды тыңайтқыштар дегеніміз не? Және ол қандай компоненттен тұрады? Осыған келетін болса, біз барлығымыз білетінде тірі организмге қажетті элементтер бар. Бұлар бірнеше топқа бөлінеді. Ең маңыздылары ол 4 элемент. Олар көмір, азот, оттек және сутек. Бұлардың барлығы не үшін маңызды? Себебі бұл тірі организмдерді құраушы бөлігі нәрімізді түзетін элементтер. Осының ішінде 3 элементті атап өтейін. Сутек, оттек және көміртек. Бұл элементтерді организмдер алған кезде үлкен проблема туындамайды. Себебі топырақтан немесе судан оңай аламыз. Ал азот атомын, алу өте қиын. Себебі бұл азотты біз ауадан аламыз, ауада ол молекула түрінде кездеседі. Ал молекула азоттың арасында үш еселік байланыс өте мықты. Бұлғандықтан оны тікелей өсімдіктер өздеріне сіңіре алмайды. Сол себепті азотты алу өте қиын. Сол үшін азотты біз жасанды түрде өзіміз азотты тыңайтқыш ретінде қосуымыз қажет. Одан бөлек макроэлементтер фосфор, калий, магний, күкірт сияқты элементтер жатады. Фосфор, калий, магний және күкірт сияқты макроэлементтер жатады. Фосфор сүйектің құрамында, тістің құрамында және автоэтті кездеседі. Калий металдарға ион алмасуда нерв жүйесіне қажетті. Сонымен қатар магний күкірт сияқты элементтерде бұларда барлығы тірі организмдерге қажет элементтер. Және де бұл элементтер топтарына темір, кобальт, кремний сияқты микроэлементтер бар. Темір, кобальт, осының ішіндегі ең организмге проблема тудыратын бұл макроэлементтер. Себебі микроэлементтер аз болса да жетеді. Сонымен қатып қоса азотты айтсақ та болады. Ол негізгі элемент болғанымен организмге түсуі қиын. Сондықтан біз азот минералды тыңайтқыштарды қосамыз. Оларды біз бірнеше топқа бөлуге болады. Азот тыңайтқыштарды бірінші топқа бөлуге болады. Олар силица, аммонита. Нож. Аммоний сульфаты. Және аммоний хлориды. Олардың барлығы азотты минерал тыңайтқыштарға жатады. Келесі тыңайтқышымыз фосфорлы тыңайтқыштар. Бұларға кальций фосфат жатады. Суперфосфат. Және аммофос. Аммофос формуласында аммониде және фосфат тобы кездеседі. Формуласына қарайтын болсақ, аммонида азот, гидрофосфатта фосфор кездеседі. Келесі калий тыңайтқышы. Калий тыңайтқышына калий хлориді, калий нитраты,
және калий карбонат жатады. Неке балалар, біз бүгін минералды тыңайтқыштардың үш түрінде қарастырып жатырмыз. Яғни азот тыңайтқышы, фосфор тыңайтқышы және калий тыңайтқыштары. Яғни бұлардың барлығының ерекшелігі суда еруі тиіс, себебі топырақ ион ретінде ену керек. Және суда ерігенде сумен бірге өтеді. Біздің қарастырған минералды тыңайтқыштардың суда еруі маңызды. Олар әртүрлі иондардан топыраққа еніп, өсімдіктерге немесе жануарларға тарайды. Так, балалар, видеоны мұқият көріп алды ғой. Енді ары қарай біз сайт түрінде танысамыз. Азот тыңайтқыштары туралы кездік. Азот ол силита тудырушы ерекше құрамында қоректік элементті бар азот тыңайтқышы. Азот жетіспесе орам жапырақ пен жүгерінің жапырағы бозғылт жасыл болып, бойы өспей, жапырағы жұқа, шырыны аз және гүлі майда болады. Ақуыз құрамына кіреді, көктемде аса қажет осы азот тыңайтқышы. Өсімдікке азот тыңайтқышына берсе, онда өсімдіктің өсімі мен дамуы жақсарып, өнім беруі жоғарылайды. Келесі азот тыңайтқыштары суда жақсы еритін ақ түсті кристалл заттар. Азот тыңайтқыштарының ішінде топырақта жоғары қозғалғыштармен ерекшеленетін натрий анионынан жақсы сіңіреді. Арғай біз тыңайтқыштардың өсімдіктер үшін рөліне қарастырайық балалар. Азот тыңайтқыштары өсімдіктер үшін өсімдіктердің жақсы өсуіне, сабақ яғни жапырақтарының әсіресе көктемгі уақытта өте қажет етеді. Олардың формуласы натрий селитрасы, аммиак селитрасы және аммоний сульфаттары. Фосфор тыңайтқыштары өсімдіктің гүлі мен жемісінің жетілуіне қажетті жаз ортасында қолданылады. Оларға формуласына келетін болсақ, қос суперфосфат, перипептидтат және жайық суперфосфаттар. Калий тыңайтқыштары фотосинтез үрдісінің тездету және көмірсулардың жиналуына, астық тұқымдастарының сабағының мықтылығына әсер етеді. Олардың формуласына келетін болса, күл поташ, сильвинит және калий сульфаты. Ары қарай енді балалар, фосфорға келетін болса, фосфор тіршілік және ақыл ой элементі деп айтуға да болады. Адам денесінде 1,5 кг фосфор, оның 90% сүйектен, қалғаны жүйке ұлпаларында және бұлшықеттерде кездеседі. Және тіс кіреуіктесінде, егер фосфор жойылып кететін болса, адам пішінсіз етке айналады екен балалар. Бұлшық ет жиырылу қасиетінен айырылады. Жануарларға келетін болса, жануарлар омыртқалы жануарлардың тірек қозғалыс жүйесі, тірек қаңқасының беріктігі фосфорға байланысты. Сондықтан балалар, фосфорды мал жеміне қосуға болады және шабындықтардың өнімін арттыруға болады. Ары қарай біз химиялық элементтің рөліне кетін болса, осы фосфордың өсімдікке фосфор жетіспеген жағдайда жеміс беретін гүлдердің түзілуі баяулайды, немесе мүлде түзілмейді. Фосфордың жетіспеуінен жапырақтарда қара дақтар пайда болады, ал жануарлар фосфорды өсімдіктен алады, жануарларда фосфор жетіспесе бірнеше ауруларға әкелуі мүмкін. Жаңа өзім сөзімді қайталап өтіп отырмын. Калийдің айтқышы кез келген өсімдікке калий өте қажет. Калий жетіспесе фотосинтез қарқыны төмендейді. Калий жеткілікті болса, өсімдікте крахмал, қантты зат, май түзілуі жоғарылайды. Және картоп, күнбағыс, жоңышқа, қызылша сияқты өсімдіктердің өнімділігі едәуір артады. Топырақта болатын калий көбінесе органикалық тыңайтқыштар қи өсімдік күлі арқылы топыраққа түседі. Калий тыңайтқыштарының негізгі шикізаты шөптесін және ағаш тәрізді өсімдіктердің күліндегі карбонат түрінде болады. Так, енді біз балалар Қазақстандағы тыңайтқышты өндірісі туралы келетін болсақ, осы не бастамасы бұрын бұл шағын видеоны көріп бала көріп осындар, біздің қазақстандағы минералды тыңайтқыштардың қаншалықты шығарылымын, қаншалықты өндірілетінін көріп тұр.
яғни бұл тіндегі мағлұмат екеміне беріліп тұр. Енді ағарай, кішкене толығырақ тоқталатын болсақ, балалар, Қазақстандағы тыңайтқыш өндірістері. Бұл Қаратау фосфорит бассейні 1946 жылы ашылды, дүние жүзі бойынша екінші орында екен. Қоры 2,5 миллиард тоннаға жетеді. Ақтөбе полиметал комбинатында қоры 1,5 миллиард тонна, яғни фосфор ангидриді 13%-ға дейін. Маңғыстау, Қызылорда, Семейде, Шилісай кен орындарында ашық әдіспен өндіріледі. Жаңатас, Ақсай, Шолақтау, Көкжон фосфор ангидриді 26-36% өндіреді екен. Тараз суперфосфат заводы Шымкент фосфор тыңайтқышы мен фосфор тұздарының өндіретін химиялық заводы бар екен, балалар. Ары қарай келесі біз тағы тоқталып өтетін Қазақстанда минерал тыңайтқыштарға келетін болсақ, олар бүгінгі күні тиімді тыңайтқыштар қос суперфосфат аммофос, яғни күрделі тыңайтқыштар екен болар. Аммофос алғаш Жамбыл суперфосфат зауытында алынған. Аммофостың құрамында екі химиялық элементтер бар. Мана мен өзім видеомда да айтып кеттім, балалар. Аммофостың формуласында азот және фосфор кездеседі. Олар азот 12-13% болса, фосфор 47% болады екен. Енді Қазақстан минерал тыңайтқыштары өндіру, азот тыңайтқыштары негізгі аммоний сульфатының өндірісі Қарағанды көмірінің көкістеу қалдығы арқылы Теміртауда өндіріледі. Азот тыңайтқыштары, яғни балалар, Қарағандыда өндіріледі екен. Тыңайтқыштарды қолдану тәсілдеріне келетін болсақ, енгізілу мерзіміне байланысты тыңайтқыштар негізгі егу кезеңдегі және екіден кейінгі деп бөлінеді екен. Егуге дейінгі қолданылатын бүкіл тыңайтқыштардың 2-3, 3-4 бөлігі топыраққа енгізіледі. Бұл әдіс өсімдіктің вегетациялық кезеңіндегі дамуын қоректік заттармен қамтамасыз етіп, топырақтың құнарлығын жақсарту, оның биологиялық ырықтығын, физикалық химиялық қасиеттерін арттыру үшін қолданылады. Енді балалар, біз бүгін осы минерал тыңайтқыштар туралы біраз мағлұматтар алдық. Бастапқы видеодан да өздерің көрдіңдер, менің түсіндірме видеомдан да мұқият тыңдадыңдар деп ойлаймын. Қазір біз сабақты бекітіп, бағдаршам әдісі бойынша бекітеміз. Кестемен жұмыс жасау бірінші таблица бойынша қазір кестені толтырасыңдар. Ол үшін қазір платформаға кіреміз, тапсырма орны платформасына қосыламыз қазір. Көріп тұр ма, балалар? Иә. Жақсы. Енді қараңдар, балалар. Кестеме жұмыс жасаймыз, келтірген тыңайтқыштар тізімінен қайсы органикалық, қайсы минералдық тыңайтқыштар жатады? Иә, қазір анықтап көрейік. Жоғарыда берілген калий, азот, қарашірік, фосфор, құс саңғырығы, көн. Осыларды, балалар, органикалыққа және минералдыққа бөлеміз. Так, калий қайда жатады, балалар? Кім айтады? Калий қай неге жазады? Минералдыққа ма? Минералды. Апай, минералды. Біреуіміз ғана айтамыз. Кім айтты? Қамалов Дамир. Аха, Дамир Қамал, молодец. Аха, минералдыққа жатады, көрейік. Так, көрейік. Келесі азот қай жатады? Кім айтады? Минералдыққа. Минералдыққа жатады дейді. Жақсы, көрейік. Так, келесі күн. Күн қай жатады? Шорман үсіндеді. Органикалық. Органикалық, өте жақсы. Көрейік қазір. Қарашірік қай жатады? Органикалық. Органикалық жатады дейсіңдер, иә? Жақсы. Так, құс саңғырығы? Органикалық. Фосфор қай жатады? Минерал. Минералға жатады, иә? Жақсы, балалар. Енді сіздер қаншалықты дұрыс жауап бергендеріңді, қаншалықты таблицаны толтырғандарыңды көрейік. Өте жақсы, міне көрдіңдер ма? Жасыл жанып тұр. Біздің бағдаршамымыз жасыл жанып тұр. Так, келесі тапсырма, балалар. Келесі тапсырма. Так, формуламен жұмыс жасаймыз қазір, балалар. Мен мана өзім видеомда да айтып кеттім, формуларды. Атауын қасына қоямыз. Формулардың атауын қасына қояйық қане. Аммоний сульфаты, аммофос, селитр, аммоний тентраты, калий, гликлориді, аммоний хлориді, кальций фосфаты, калий нитраты,
поликарбонаты, суперфосфат. Міне, осылардың тұсына қоямыз формуласын. Кім қояды? Аммоний сульфатының формуласы қайсы, балар? NH4. Ама? NH4, NH4? Курик. Жақсы. Келесі амофос? NH4. 2. NPO4. Есот. Амнома? Ага. Жақсы. Курик. Так, келесі селитр аммоний нитраты қайсы, балдар? Формуласы қандай? Аммоний нитраты. NH4, NO3. Так, ино, ино, что? Ино, болды ғой. Жоғады, аммоний сұрпатына қойды қойды. Так, аммоний нитраты қайсы? Қайсыны қоямыз, айтындар. Тезетеміз, балар. Калий хлориді қайсы? Калий хлоридін айта берек. Білім алушылар. Калий хлоридінің формуласы қайсы? Аммоний хлориді. Калий хлориді. Білім алушылар, бізде интернет шығып кеттік интернеттен. Қайтадан осы сұрақтарды бастаймыз. Көріп тұр ма, балар? Иә. Аха, жақсы, қайтадан. Селитр аммоний нитраты қайсы, балар? Калий хлориді қайсы? Айта беріңдер. Калий хлориді. NH4. Калий хлориді ма бұл? Селитр аммоний нитраты. Селитр аммоний нитраты дейсің ба? Жақсы қояйық. Так, калий хлориді. Кім айтады, балар? Калий хлориді мен мына тақтаға жаздым. Калий хлор. Так, жақсы. Аммоний хлориді қайсы? NH4 хлор. Жоқ, ол бар. Ол бар. Так, басқа. Тездетеміз, балар. NH4, 2, СО4. Жай, СО4 дейміз. Так, келесі. Кальций фосфаты. Кальций 2. СОЖ. Тұрсын деген сақ. Мынау көп. Мынау дейсің бе? Бұл калий ғой, калий. Жоқ, апай, оныс. Енді қайсы? Калий 3. О4 тип. Жақсы. Так, калий нитраты қайсы, балалар? Калий нитраты. Калий 2 СОЖ. Солай деп ойлайсың ба? Так, келесі. Калий. Калий. Калий карбонат. Калий 10. N13. Калий NO3, е? NO3 деп айтамыз. Айтамыз, балалар. Формуланы. Соңғысын қоя береміз. Қазір кім қашады дұрыс жауап берді көрейік, балалар. Мына жерде қайыр қате бар. Міне, көрдіңдер ме, балалар? Формуланы мұқияттап жүреміз. Кішкене қателік шықты бізден. Так, келесі соңғы тапсырмамыз бекіту бойынша. Бұл дұрыс жауаптарды үш бағанға бөліп сәйкестендіріп жазамыз, балалар. Яғни үш баған беріледі, соған біз сөздерді қоямыз. Азотты тыңайтқышқа қай нені қоямыз? Сабақ пен жапырақтың өсуін. Сабақ пен жапырақтың өсуін күшейтеді. Ары қарай. Кешпеуінен айналады. Так. Жапырақ не алтысын қайта айтшы? Кешпеуінен жапырақ. Бұлғы түске айналады. Жақсы. Келесі? Фотосинтез. Фотосинтез. Қарқындылығы төмендейді. Иә. Так. Келесі калий тыңайтқышын толықтырайық таблицаны.
Суыққа төзімділігін арттырады. Келесі. Тамыр мен түйнектің әсер етеді. Так, келесі. Тәне жатады. Күйінен қою жасыл түскені. Сарғайып, күрендеді. Так, фосфордың айтқышы, енді үшеуін қоя сайын, оны сұрамай қой, некен үшеуі ғане қалды. Бұлар фосфордың айтқышы шығар, қазір көреміз дұрыс бұрсын. Қазір көрек. Біздің бағдаршамымыз жасыл түспен қызыл түсті көрсетті. Көрінде ме, балалар? Біз бүгінгі сабағымызды үш түрлі жағдайда бекіттік. Так, келесі енді үй тапсырмасын жазып алыңдар. Үй тапсырмасы минералдық тыңайтқыштарды өндіру және қолдану саласының қандай экологиялық мәселелері бар, қысқаша эссе жазамыз. Мен балалар бүгінгі сабақты платформа, EduPage платформасына салдым. Сол жерден барлық бүгінгі сабақ бойынша презентация, бүгінгі сабақ бойынша дәрістердің барын сол жерден көріп, жазып, тапсырмаларды орындай аласыздар. Енді бүгінгі сабағымызды қорытындылайтын болсақ, рефлексия көрейік, балалар. Сендер бүгінгі сабаққа қаншалықты өздерің алғандарыңды осы бір стакан сумен көрейік, иә? Яғни стаканда су болмаса ештеңе түсінген жоқпын, білмедім. Стаканда су орташа болса, орташа түсіндім. Егер стакандағы су толық болса, барлығын түсіндім, барлығын білдім деп белгі. Көрсете аласыңдар ма? Сендер жай, өздері айтыңдаршы ауызша. Кім толық осы бүгінгі сабақты білді, меңгерді? Мен толық білдім. Мен толық білдім. Аттарын айтыңдар. Әмірбек Байымбет. Жақсы, Сүндет. Қызым Маржан толық. Толық білдім. Әмірбек Байымбет толық білдім. Тұларова Тима толық білдім. Жақсы, балалар, өте. Жақсы. Енді қандай сұрақтарың бар? Маған қойатын сұрақтарың бар ма? Осы сабақ бойынша бүгінгі. Жоқ. Барлығы түсінікті ма? Иә. Жақсы онда. Рахмет балалар сендерге. Онда EduPage платформасына кіріп, бүгінгі сабаққа тапсырмаларды орындай беріңдер. Қазір осы жерде ақырындап шыға беріңдер. Түгел шығып кетіңіздер. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Гүлжен сасым қанына шыға алмай отырған балалар болса, өзіңіз удалить кете беріңіз. Жақсы, бүгінгі Гүлжен Қасымханның сабағына аттауға аясындағы жоспарына сәйкес үшінші сабаққа қатысып отырмыз. Ашық сабаққа сыныптан тыс шараларды ескермегенде.